Қазақ хандығының құрылуы Қазақстан тарихында өте маңызды оқиғалар қатарына жатады. Жаңа айтып кеткендей, жаңа ұлттық сипаттағы мемлекеттің негізін қалап беріп, этностық жағына этникалық даму тұрғысын алғанда жаңа этностың өмірге келгендігін көрсетті. Ал саяси жағынан алғанда бұл сол жылдардағы 15-ші ғасыр ортасындағы бірінші жартысы және 15-ші ғасыр ортасындағы саяси оқиғалардың дамуының заңды қорытындысы болып саналады. 1428 жылы атақты Барақ хан қаза табады. Бұл Ақорданың соңғы хан деп аталады. Ақорда дегеніміз бұл Қазақстан жерінде алғаш рет жергілікті этникалық негізі құрылған мемлекет болатын. Негізін қалаған ол Орта Азияның ұлысының негізінде шықты. Оның алғашқаны Арыс хан. Немесе Орыс хан. Соның соңғы ұрпағы Барақ еді. Орыс ханның баласы Қойыршақ. Қойыршақтың баласы Барақ. Барақ өлді. Қаза тапты. Енді жергілікті этникалық күштер Барақтан гөрі басқа әулеттің өкілдерін қан сайлайды және өздерінің айтқандарын екі етпейтін, тыңдайтын. Және мүмкіндігіне жас балдарды 16-17 жасар. Сондай дәстүр қалыптасқан. Ана Моғолстанда да сондай. Толық темір дейтін қан 16 жасында билікке келді. Мына Алтын Орданың жағында да болып жатыр. Дәл сондай жағдай мына дәшті қыпшақта да. Әбілқайыр деген жас баланы Шибан әулетінің өкілін қан сайлайды. Соң қан сайлау кезінде белсенді рөл атқарған ол Алаш дейтін кісі. Алаш деректерді, жазба деректерді, Алаш деген кісіге үш қасиет берген. Бірінші ол Бахадур дейді. Яғни көрініп тұр. Жайдан жай адам есімі Бахадур болмайды. Және қандар тарихының шежіресіне қарапайым адамның аты жөні кірмейді. Жекелеген адамдар ғана, танымал болған адамдарда кімнің аты кіріп отыр? Алаштың. Бір жағынан Алаш Бахадур дейді. Екіншісінен Алашты Калантар дейді. Калантар деген сөз парс тілінің былайша мағынасы әулие деген сөз. Ірі дін басы әулие. Үшінші Алашты әкім дейді. Хаким өз ұлысының әкімі болатын дейді. Яғни ұлыс басқарып отыр. Яғни бір адамның бойында үш қасиет бар. Батырлық, кейіллік, әкімдік. Кейін осы үш қасиет бір адамның бойына болса, міндетті де ол қайтыс болғаннан кейін өзінің халқы оны ұранға айналдырады екен. Біздегі мына қазіргі әр қазақтың ұру тайпасындағы ұрандар бар. Мен олардың шығу тарихын қарасам, көбісі Райымбек. Дәл осындай қасиет бар. Батырлық та бар, кейілдік те бар. Әруақ дейді оны қазақ кейінен. Кейілдік те бар және өз руының басшысы болған. Қарасай, Қабанбай, қарап отырсақ бұл заңдылық екен. Міне 15-ші ғасырда осы Алаш сол бүкіл Дешті Қыпшақтың ру тайпаларының басшыларына хабар жібергізіп 16-17 жасар Әбілқайырды қан сайлады. Сөйтіп Әбілқайыр алдымен мына Батыс Қазақстанда Шибан ұлысын біріктіреді 3-4 жыл ішінде. Тіпті анау неге жорық жасайды? Хиуаға, Үргенішке. Бірақ Үргеніші сол кезде қазір пандемия десек, сол кезде эпидемия жүріп жатыр екен. Жаулап алады, бірақ тез арада әскерді қаланы тастап кетіп қалады. Ешбір соғыс, өйткені ана шығыстан жүріп жатқан бір не толқын, кейін ол Еуропаға барды. Жағы індет, оба тарап жатыр екен. Ал Дешті Қыпшақта аман қалады. Ал 45-ші жылы 1400 Әбілқайыр өзінің қарсыластарын бәрін жеңеді. Орталық Қазақстанда Мұстафа ханды, Махмұт Қожа ханды, Сібірде болып кейін Орталық Қазақстанда Орта базарда жағы өзінің астанасы етеді. Ал кейіннен Сығанақ қаласын алады. Сөйтіп Дешті Қыпшақ аумағын толығымен бағындырады. Оның халқын жергілікті Әбілқайыр хандығы десек, бір жағы екінші жағынан тарих ғылымында көшпелі өзбектер мемлекет деп атау қалыптасқан. Осы көшпелі мемлекет, өзбектер мемлекеті этникалық жағынан үш бөліктен тұрған екен. Батыс жағы маңғыттар. Яғни ноғайлар кейіннен. Кейін оларға ноғай ордасы шығады. Екінші шибандықтар.
Yani Şiban әулетін Şiban ұлысына қарайтын тайпалар. Үшіншісі, енді мен шартты түрде атап отым, бірінші сондай терімді енгізіп отым, ордай жендік тайпалар. Мұны 46 жылдан бастап, бұлар болды, бар болғаны 49 жылы оқас дейтін маңғыттардың бие қайтыс болып, олардың ұлдары Әбілқайырға бағыншылығын сақтағысы келмей, Sarayışka ara ketip kalan, özün ulusların. Bu köşbeli özler, özbekler memleketindeki alğaşkı bölünüz. Atıraudun bastalığı. Ekinci, 1457 yılı, küz aylarına taman, Üstemir Tayşı bastağın kalmaq taypalarımen soğusup, Əbilqayır jeñilis tabat. Sığanaq kalasına tıkılat. Sol öñirdin bärin tonaydı, jäne Əbilqayırdı ağır şartlarga köndiret. Sonu orındatu üşin, Одан аманатқа 3 жасап немересін алып кетеді. Бұл әрине Шибан әулеті үшін өте масқара келісім шарт болды. Соған ашуланған Шибан ұлысының кейбір сұлтандары бөлініп кетеді. Яғни Шибан ұлысының өзі екіге бөлініп кетті. Болашақ Әбілғазы Хиуаның қаны, соның атасы, аталар, арғы аталарының бірі Береке сұлтан өз әкесі Жәдігерді қан сайлайды. Енді Шибан ұлысына екі бөлініп кетті. Әбілқайырда күш қалмады. Кешегі одағыдар отқанда Горбачевта қандай күш қалмаса, Әбілқайырда сондай күш болмады. Міне осындай жағдайда Керей мен Жәнібек, Барақ ханның ұлы Жәнібек, жағы Орыс ханның, Арыс ханның Тоқтақай деген үлкен ұлының бір баласы бар, Болат. Болаттың баласы Керей. Екеуі енді Әбілқайырға бағынбаймыз деп, жеке ел боламыз деп, өзінің қол астындағы ру тайпаларымен Моғолстан дейтін мемлекетке қарай көшіп кетеді. Енді алдын ала келісім болған, сөйтіп олар Моғолстанның батысындағы Шу менен Қозыбас тау аралығындағы жерді алады. Қазір мына жерде ақсақалдар бар, мына Бішкекке баратын жолдың ар жағына жүре берсеңіздер, Тарғап, Дегерес дейтін ауылдар бар. Сол жақтың ақсақалдар айтып отыр. Қозыбасы жайлауы дейді. Әлі күнге айтады. Және бұл 1926 жылғы әскери картада Горы Кузбас деп жазылған сол жер. Енді Қозыбас таулары ғой, жайлаулары. Сол жер сақталып қалған екен. Әлі күнге дейін айтады. Сол жер бір шекара оңтүстік, екінші солтүстік шекарасы Шу бойы. Осы аралықтағы аумақты береді. Бұл жер дейді, Мұхаммед Қайдар Дулатидің және одан кейінгі жазған Махмуд бен Уәлид дейтін тарихшылардың еңбектерінде Есенбұға мен оның ағасы Жүніс ханның ұлыстары арасындағы жер болатын дейді. Бұны Есенбұға беріп отыр. Өйткені осы аумақтағы жерлер Жүніс ханды қолдап кетпеу керек. Бұл сол кездегі саяси жағдайға байланысты Керей мен Жәнібек өте тиімді пайдаланды. Ал алғаш рет осының жағы жазба деректе Қазақ сұлтандарының Билгеті бастауы Қижыраның 870 жылдарынан басталады дейді. Бұл қазіргі жыл санау келгенде 1465-66 жылдар. Біз өткенде Қазақ ханның 550 жылдығын осылай атап өттік. Ал Дулатидің ерекшелігі мынада. Дулати өзі кеменгер, дін жанында, қай жанында өте білімді адам ғой. Ол тарихи кітапты жазған кезде өзі күмән келтіретін оқиғаның датасын 10 жылға дейін жуықтап береді. Және ар жағын анығын бір құдай біледі дейді. Оның кітабы екі бөліктен тұрады. Біреуі тарихи, екіншісі мемуарлық. Мемуарлық еңбегінде бірде бір ондай не жоқ. Анығын бір құдай біледі дейтін жоқ. Өйткені ол өзі көрген, қатысқан оқиғаларды нақты беріп отырады. Ал Дулатидан дүниеге келгенге дейін 100 жыл, 200 жыл бұрын оқиғаларды ол қалай береді? Салыстырып көреді дегенмен де 10 жылға дейін не қылып береді? 870 жыл, 860 жыл, 840 жыл, 790 жыл дейтін 6 ма 7 тарих кітапта 7 дата айтылады. Және 7-еуінің артына анығын құдай біледі дейді. Бұл енді сол кездегі несі өзінің тәсілі, жазу тәсілі болған. Яғни 1465-66 жыл деген ол енді біздер үшін тарихшылар беріп отыр, осы маңнан іздеп көріңдер, нақтылығын бір құдай біледі дейді, тауып аларсыңдар деп отыр ғой. Ал енді сол кезде басқа деректермен, сол кезде тарихи жағдайлармен салыстыра отырсақ,
57 жыл болған шайқастан кейін Керей мен Жәнібек бірінің ат құйрығын үзеді Әбілқайырдан. Бұған жергілікті халық арасында пайда болған тарихи аңыз әңгімелер куә. Шәкәрім Құдайбердіұлы тарихи жағы ғылыми айналымға енгізген Қобыланды батырдың Ақжол биді өлтіру туралы аңыз бар. Бұл Арғын мен Қыпшақ арасындағы руаралық жанжалдан көрсетеді. Дегенмен де Әбілқайырдың үкіміне өкпелеген, қабылдамаған Керей мен Жәнібек одан бөліну қалып келді дейді. Ренжіп кетіп қалды дейді. Ал келесі бір аңыздар бар, онда енді тышқан жылын айтады. Тышқан жылы қара күзде дейді, осы маңға Керей мен Жәнібек келді делінеді. Міне осының бәрін қарап отырсақ, Керей қазақ хандығының құрылуындағы алғашқы адам ол 1457 жылы басталған. Ал одан кейін келесі жыл дейді, ерте көктемде жасыл көндігіне қарай Керейді қан сайлап алады. Сөйтіп қандық дәуір басталады. Ал одан кейін Керей қайтыс болады. 10 шақты жылда, яғни 1465-66 жылдары қайтыс болады. Ал қайтып оралу жағы Жәнібек хан үстінде болды. 1470 жылдардың басында, 70-ші жылдарда ман. Сөйтіп 70-ші жылдарда ман Керей мен Жәнібектің Дес Қыпшаққа қайтып келу оралуыменен қазақ хандығының құрылуы аяқталады. Қазақ деген сөз этникалық мәңгіге болады және қазақ хандығы тарих аренасына шығады. Сөйтіп Қазақстан деген термин де осы кезде пайда болады. Қазақстан деген термин парсы сөзін аударғанда қазақтардың елі дегенді білдіреді.